Жыл басынан бері мыңнан астам ақтөбелік тұтынушы ретінде құқығы бұзылғанына шағымданған 875 сатып алушының құқығы қорғалды. Жауапты департамент мамандары ақтөбеліктерден түсетін арыз шағымдардың санын азайту үшін 90 сайын түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырады. Жалпы арыздардың басым бөлігі тауар сапасына көңілі толмағандар мен қызмет көрсету кезіндегі олқылықтарға қатысты. Департамент қызметін басталғалы бері 2 жылға талап қалды. Соның ішінде барлығы 1822 арыз шағымдар мен тұтынушы сұрақтары қаралды. Оның ішінде 2020 жылмен салыстырғанда биылғы жылдың 9 айында тұтынушылардан түскен өтініштер мен сұрақтар 168% артып отыр, яғни 1142 өтінішті құрады. Тұтынушылық салаға қатысты заңның жиі бұзылатына жасырын емес. Мәселен, сөредегі тауардың бағасы көрсетілгенімен сатып алушы кассаға келгенде басқа баға айтады. Бұл ретте тұтынушы сөредегі бағаны ғана төлеуі қажет. Сатып алған бағамен кассаға келген кезде сол бағамен сатылу керек. Ол тұтынушының құқығы. Егер де мындай фактілер болатын болса, тұтынушы не істеу керек? Жаңағы сөреге барып, жаңағыны суретке түсіріп алу керек. Мына сатушы мен де жаңағы дөрекілікке санап жаңағы неғылдың қажеті жоқ, өзін жаңағы шектеу үшін моральдық несін жақсы чекті беріңіз деп айту керек. Чекті беру керек, чекпен жаңағы сөредегі баға сәйкес келмейді, бұл тұтынушы алдау фактісі болып табылады. Бұл жағдайда жаңа айттым ғой, тек қана біздің департамент емес, барлық мемлекеттік органдар өздерінің құзырет шегінде жаңағы белгіленген тәртіппен тұтынушының құқығын қорғап, олардың шағымдарын қарауға міндетті. Тұтынушы құқығы көп жағдайда заңды білмегендіктен тапталып жатады. Мәселен, сатып алған бұйымның сапасына көңіліңіз толмаса, оны кері тапсырып, ақшасын қайтып алуға толық құқығыңыз бар. Ол үшін затты сол жерден сатып алған растайтын тауар түпірдегі болуы керек. Айгермес Мырзалексе Оразып, Тәулік.